қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің алдына мұнша халық жиналмаған шығар. Бұлардың барлығы тасқыннан зардап шеккен петропавлдықтар. Олардың көздегені бір – ішке өтіп, бір жолғы төлемге өтініш жазу. Зоя Михайленко өзегі өртенген көптің бірі. Азаматшаның жанұясы Ойқала ықшамауданында үй салып, өткен жылдың қазан айында ғана кіріпті. Өкінішке қарай баспана суға кеткен. Дом вот новый выстроили, еще не заплатили кредит 8 миллионов, весь ушел под воду. 8 миллион тенге несие алып, жаңадан үй салған едік. Ұзақ тұра алмадық. Топан су көзді ашып жұмғанша келіп, айналаны басты. Қазір құдаларымыздың үйінде тұрып жатырмыз. Көршілерімді және мына жердегі адамдарды сабырға шақырдым. Ең бастысы өзіміз аманбыз. Соған шүкіршілік ету қажет. Дүние мүліктің барлығы болады. Руслан Садықов артта қалған күндерді күрсіне еске алады. Төрт адам тұратын азаматтың үйі Ойқала ықшамауданының шетінде орналасыпты. Тесінше топан судың астында қалған. Жерлесіміз үкімет тарапынан баспана тұрғызылса деген ниетте. Малымыз бар да сол неге рабочийға апарып тастағанбыз уже. Азналық мал, соны рабочийға апарып, содан сол үйде тосып тұрдық, бүкіл нәрселерді көтеріп қойғанбыз. Полдан бір 2 метр дей ма содан. Енді біз білген жоқпыз ғой, сонша су келетін. Пригородтың маңайында су баспайтын жерге салса, салып берсе, жақсы болар еді оны. Үйдің қаншама мебель, біз өзі орта жастан асқан кісілеріміз енді сонша осы уақытқа дейін бүкіл дүние мүлікті бәрін жинадық қой, енді соның бәрі енді қайтадан орнына келтіру деген қиын нәрсе деп ойлаймын. Зардап шеккен тұрғындардың бірі де қолдаусыз қалмайды. Болашақта оларға үй де салынуы мүмкін. Әзірге жерлестеріміз бір жолғы төлемді алулары тиіс. Арнайы бөлімнің мамандары қазір күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Әр тұрғын қабылданады, барлығының деректері тексеріліп, өтініш жазылады. Петропавл қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі күн сайын жұмыс істейді. Азаматтарды қабылдау таңғы 9 бен кешкі 9-дың аралығында жүргізіледі. Маңызды ақпармен бөлісе кетейік, бір жолғы төлем тұрғындарға бастапқы кезеңде баспана жалдау, киім кешек, азық түлік сатып алу мақсатында беріледі. Бұл бағытта облыста 85 миллион теңге бөлінген. Байболат Бектемірұлы, Олег Косинов, МТРК.